Алматы қаласы білім басқармасы, Алматы сән және дизайн колледжінің тігін өндірісі және киімдерді үлгілеу мамандығының арнайы пән оқытушысы Резалиева Рахатай Серікбаевна. Тұтас пішілген жиен қолтықшасымен болған бұйымдарды құрастыру. Тұтас пішілген жиен қолтықшасымен болған бұйымдарды құрастырудың алдыңғы бойын қарастырамыз. Бұл жерде бізге алдыңғы бой және артқы бойдың tutas kurastırılgan yıktı buyumunun negizgi sıbası kerek boladı. Jene de körüp turgandarday bul jerde koltuk oyuntısı bezendirilmegen. Eñ aldımen A nükteden A' nükteni belgilep alamız. A2 nükteden A2' nükteni belgilemiz. Jene P1'den P11 nüktelerdi belgilep öz ara tüzü sızıkpen jene moyun oyuntısını bir kalıptık sızıkpen bezendiremiz. Келес сызбада алдыңғы бойдың сызбасын құрастыру үшін P5 нүктеден циркульдің көмегімен окат биіктігі минус 1 сантиметр мөлшермен доға жүргізіледі. Және осы доғаға кетпе жасаймыз. Ол үшін 2 нүктеден белгіленген мөлшер бойынша өлшеп кетпе жасаймыз. Бұл нүкте O11 нүктені береді. Белгіленген O11 нүктені 2 нүктесімен түзу сызық арқылы қосып төменге жалғастырамыз. Және де O11'den жиеннің ені өлшеніп RP нүкте белгіленеді. O11 нүктеден O11E2 кесіндісіне перпендикуляр сызық жүргізіліп, бұл сызық бойынша біз жиеннің ұшыны M нүктемен және шынтақ деңгейін L нүктелермен белгілейміз. Және де белгіленген нүктелер арқылы перпендикуляр сызықтар жүргізіледі. Белгіленген перпендикуляр сызықтар бойынша L 1 және M1 нүктелер белгілеу үшін RP нүктеден осы екі перпендикуляр сызыққа перпендикуляр сызық жүргізіледі. Шынтақ деңгей L1 және жең ұшы M1 нүкте белгіленеді. L1 нүктеден 0,5 см өлшеніп L11 нүкте белгіленеді. RP, L11 және M1 нүкте өзара түзу сызықпен қосылады. Бұл кесінді, бұл нүктелерден өтетін сызық, алдыңға аударылым сызық деп аталады. M1 нүктеден жиеннің ұшы бойынша енінің мөлшерін өлшеп, M11 нүкте белгіленеді. Белгіленген M11 нүкте жоғарда O11 нүктесімен түзу сызықпен жалғанады. Қиылысқан нүкте L' нүктемен белгіленеді. Жиеннің алдыңға аударылым сызық бойынша аудару үшін, яғни жиеннің астыңғы тігіс сызығын құрастыру үшін жиеннің енінің сызығы бойынша RP O11 мөлшерді RP-ден солға қарай өлшеп қоямыз. Бұл R1 нүкте болады. L11 нүктеден L'ті өлшеп, оны өлшеп, оңға өлшеп қойғанда L2 нүкте болады. Және M1, M11 мөлшерді өлшеп қойып, M2 нүктені белгілейміз. M2, L2-ге түзу сызық арқылы қосамыз. Және L2 нүктені R1 нүктемен түзу сызық арқылы қосамыз. Жиеннің сызығы, жоғарғы тігіс сызығы A9, P5, O11, L', M11 болады. Жиеннің ұшы M11, M1', M2 және жиеннің астыңғы тігіс сызығы M2, L2, R1. Және де біз жиеннің астыңғы тігіс сызығы мен алдыңғы бойдың бүйір сызығының қиылысқан нүктесін L3 нүктемен белгілейміз. L3 нүктесі бізде қолтықша тігілетін қиық басталатын нүкте болып табылады. Және де айта кететініміз, M1 нүктеден 0,7 өлшеп M1' белгілейміз. Жең ұшы M1' арқылы безендіріледі.